И болады ғой больницада санитарка тәтелеріміз болады ғой жаңағы тазалықшы деп айтайыншы тазалықшы тәтелерімізге бір кішкене нұқып сөйлеп қалған бар екен өзіңіз сөйлеп қалдыңыз ба біреу сөйлеп қалды ма білмеймін әйтеуір нұқып сөйлегені бар екен типа енді сен пол жуатын адамсың ғой өзіңнің жұмысыңды біл деген секілді и клиент всегда прав деген секілді әңгімелер айтылған екен соған байланысты маған кішкене ол нәрсесі ұнамай қалды оның ұнамай қалған себебі де бар негізі не екен оның себебі өйткені менің анам да тазалықшы болып істейді жаным ау көңілі босап отыр жаңа әңгіме басын былай бастайын да менің анам жақында операциядан өтті да недавно екі операциядан когда мен анама мен жоқ кезде бір адам артық сөйлесе любой еркек любой адам анасын қорғайды мен анам көзі минус тоғыз жалғасын біздің айту каналымызда көре аласыздар.